Қындықтағы сәби де тауарға айналды. Қазір оны сататында, сатып алатында көп. Әлеметтік желде сауда қызып тұр. Қаласаңыз баласын сатқысы келетін ана сізге өзі хабарласады. Тілшіміз Ақбота Базарбайдың экспериментін көрейік. Бала керек пе? Қара нарықтан қиналмай табасыз. Құлаққа түрпідей тие дәрине. Бірақ қазір баласырап алудың сізбен біз білмейтін құпиясы көп. Менің қолымдағы бұл сәбидің бағасы 300 мың теңге. Өзге емес, өз анасы сатады. Баласырап алу кәнігі кәсіпке айналғаны ма? Жағдайым болмай тұрет. Бала алғысы келетін таныстарыңыз жоқ па? Жоқ екен. Олай толғаныңыз не керек? Балаға жағдай жасайтын отбасы болса. Не деп тұрсыз? У вас нету знакомых, кому нужен ребенок? Да вы что? Нету. Өзіңе керек, қашқама балаңды. Сен еттен таба алмайсың? Білмеймін. Бір 10 жылда үлкенді өтпөт. Какого ребенок? 300 мың теңге. Берсе болды. Сатай не барсын ба не? Я... Эй, сатпа! Өзің өтсесе яғы. Болмайды ғой. Кетін сосын. Сен сосын. Бізді шақыратты қамақ қойады. Өзің өтсен ғой. Біздің экспериментке өткен кеткеннің көбі таңырқап емес. Қорқып қарады. Бірі полиция шақырмақшы болып, бірі мені ойымнан айнытуға тырысты. Бірақ әлеуметтік желіде жұрт басқаша. Біреулер ашықтан ашық, бала асырап аламын, рахметім болады деп жазса, енді бірі 300 мың беремін деп жаңа туған сәбиге нақты баға қойған. Жазыңдар, бере саламын дейтін тас бауыр әйелдер мен делдалдар да кездеседі. Ал сәбиді саудалағандарға жазағандай. Бұл бала сату ауыр және аса ауыр қылмыстардың түріне жатады. Ең ауыр жаза 18 жылға дейін бас бостандығынан айыру түрінде қарастырылған. Көбіне бұл қылмыс түрі жасырын істелінеді. Көрген не естіген адамдардың куәгерлердің ақпараттандыру арқылы жедел іздестіру шараларымен анықталады дейді департамент өкілі. Соңғы 5 жылда бала сатудың 44 дерегі анықталып, 44 тұлға жазаланған. Ал биылдың өзінде 9 қылмыстық іс тіркеліпті. Күйзелістен, ақшаның жоқтығынан, мұқтаждықтан, келіншектер амал жоқтықтан барып жатқандығынан деп ойлаймын мен. Енді бұл жерде не істеу керек, не қылу керек деген сұраққа келетін болсақ, әлеуметтік жағдайын көтеру керек па? Мүмкін жауапкершілікті арттыруда ер баланы тәрбиелеуді қолға алу керек па дұрыстап? Ер балаға деген жауапкершілікті артып үйретіп, ондай ортада қыз баланы әдептілікке, ер баланы жауапкершілікке артуды үйретсек. Мәселенің тағы бір ұшы бедеулікке тіреледі. Мамандардың айтуынша елімізде ерлі зайыптылардың 15% бала сүйу бақытынан айырылған. Сәби сүйе алмағандықтан 20% отбасының некесі бұзылады. Ақбота Базарбай, Бауыржан Жолдыбалин, Астана Таймс.